Армысыздар, қадырменді көрермен, эфирде күндізгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Ершат Жаскелеңұлы. Алдымен назарларыңызға елорда жаңалықтары. Үкімет халықтың табысын өсіру туралы жалпы ұлттық жоспар әзірлеуде. Халық табысының өсу атты бірінші міндет шеңберінде 24 іс-шара көзделіп отыр. Олар жалақының өсуі және жаңа жұмыс орындарының ашылу есебінен қазақстандықтардың табысын арттыруға бағытталады. Атап айтқанда, 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап, ең төменгі жалақы мөлшері кезең-кезеңімен көтеріледі. Бюджет саласының жұмыскерлерінің жекелеген санаттарының жалақысы ұлғайтылады. Табиғи монополиялар, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық саласындағы заңнама жетілдірілетін болады. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы жыл сайын кемінде 30 миллиард теңгемен қоса қаржыландырылады деп отыр. 2025 жылға дейін ұзартылады. Естеріңізге сала кетсек, ең төменгі жалақы көлемін 1,5 есеге арттыру мәселесі елбасының жолдауында айтылған болатын. Үкімет жолдауда айтылған міндеттерді жатпай тұрмай орындауға кірісті. Басты мәселе ең төменгі жалақыны 1,5 есеге өсіріп, әлеуметтік салада қызметкерлердің еңбекақысын 35%-ға көтеру. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі тек бюджеттік қызметкерлердің ғана емес, жекеменшік секторда жүрген азаматтардың да еңбекақысын арттыру қажет дейді. Яғни Қазақстанда 42,5 мың теңгеден төмен жалақы алатындар болмауы керек. Енді келесі жылдан бастап бұл міндет жүзеге асырылады. 42,5 мың теңгеден төмен жалақысы болса, олар сол жалақысын көтеру керек. Жұмыс берушілер жалақысын сол деңгеге дейін көтеру керек. Одан төмен болмау керек. Сол себептен біздің ойымызша 1 миллионнан астам адамға осы мемлекеттік ұйымдарда істемейтін бюджеттік қаржыдан төленбейтін ұйымдарда жұмыс берушілер осы өздерінің жұмыскерлеріне осыны көтеруге барлық мүмкіндікті жасау керек. Нақты қандай қызметкерлердің жалақысы өседі? Министр тізіп шыққанда еден жуушыдан мамандандырылған орта білімі бар азаматтардың, педагогтар мен дәрігерлердің еңбекақысы артады. Работники и социальной сферы – это рабочие. Әлеуметтік саладағы 1-8 разрядтағы жұмысшылардың, еден жуушылардың, іс қағаз жүргізетіндердің, архивариустардың, акушерлер мен тәрбиешілердің, педагогтардың, 2 жылдан төмен емес жұмыс істеп жүргендердің, орта мамандандырған білімі бар азаматтардың жалақылары өсетін болады. Білім және ғылым министрлігі 2019 жылдан бастап тәрбиешілердің, әдіскерлердің және балабақша меңгерушілердің жалақысын 30-50%-ға өсіреміз деп хабарлап отыр. Ол үшін педагог статусы туралы заңнаманың аясында мектеп директорлары мен мектеп директорларының орынбасарларының жалақысын өсіру қарастырылған. Сыныпқа жетекшілік ететін және дәптер тексеретін мұғалімдердің де жалақысын 3 есеге өсіру жоспарлануда. 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы мөлшері кезең-кезеңмен көтерілетін болады. Осылайша 1,200,000 азамат жалақысы өседі деп күтілуде. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласында билік апатты үйлер мәселесін шешуге білек сыбана кірісті. Биылғы жыл соңына дейін облыс орталығында 7 апатты үйді сүру көзделіп отыр. Осы мақсатта аймақ басшысы Алтай Көлгінов пен Орал қаласының әкімі мемлекеттік жеке серіктестік бағдарламасы бойынша жұмыс жүріп жатырған бірнеше нысанды аралап шықты. Бұл 1958 жылы салынған ғимарат. Скоробогатов көшесінің бойындағы 2 қабатты апатты нысан сүріліп орнына жаңа үй бой көтеруде. Мердігер СВС Батыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бұл жерде 9 этажды тұрғын үй болады. Бұны біз 1,5 ай бұрын бастадық. Бұл жерде 2 үй болды, тұрғын үй ескі. Соны сыносқа жіберіп, соның барысында болған 9 этажды үй бұл жерде. Бұл жерге 10 шақты, қазір қарауында 10 шақты адам бар жұмыс жасап отқан. Бұл жер келесі жылдың 31 желтоқсанында берілуге тиіс. Облыс және қала әкімі атқарылып жатырған істің сапасын өз көздерімен бақылап, қойылар талаптарды күшейтуде. Здесь двор должен быть благоустроен. И у вас с паркингом как вопросы? Паркинга как бы нет. С какой стороны машины будут заезжать? Оттуда въезд, оттуда. Двор же есть, где машины будут стоять? Двор есть, там, но очень мало. Очень маленький. Ну, вам нужно сейчас об этом думать, потому что в центре города вот одни объекты, вот здесь торговый центр, здесь торговый машины центр. Машины здесь будут вот, как стоять по этой улице, по Скоробогатову. Здесь по... улица же, да? Да? Мы ее асфальтировать будем? Благоустройство мы будем делать. За свой счет бюджета города.
благоустройство, подведение сетей. В общем, здесь будут требования завышенные, потому что это прямо в центре города. Мынау Евразия даңғылының бойындағы тағы бір апатты ғимарат. Бұл жерде мердігерлер тұрғындармен келіссөздер жүргізіп жатыр. Мәселен, аумағы 30 шаршы метр болатын екі бөлмелі пәтері бар тұрғындар. Оның орнына бір бөлмелі пәтер алуға келіспей отыр. Вопрос в том, что эти дома будут снесены, новые построены. Это инвестор. Да. А там кто будет торговаться, ну смотрите, это сами договаривайтесь. Мы обеспечиваем вам инвестора, чтобы здесь вместо вот старого дома был новый дом. И чтобы вы могли жить в хорошей новой квартире. Вот наша задача. Бірнеше нысандар алаған аймақ басшысы мен қала әкімі бастаған топ Гагарин көшесі бірде бір мекенжайында салынып жатырған үй маңындағы құрылыс алаңына бет бұрды. Апатты үйлердің орнында қазір көп қабатты ғимарат пайда болған. Біздегі жылы біз көп қабатты 10 тозығы жеткен апатты үйді бұзған болсақ, мына жылдың аяғына дейін тағы да 7 үйдің жаңағы бұзу жұмыстарын жоспарлап отырмыз. Бұның орнына мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында 10 көп қабатты 1200 пәтерге арналған 10 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сонымен қатар бұл екі мәселені шешеді. Біріншіден жаңа апатты және тозығы жеткен үйлердің орнына оларға тегін сол тұрғындарға сол шаршы метр сәйкес үйлер беріліп, ал қалған үйлер жаңағы мемлекет басшысы айтқан 7-20-25 бағдарламасымен Жилстрой Сбербанк жинақ банкісі арқылы тұрғындарымызға ұсынылатын болады. Орал қаласында 300-ден астам отбасы тұрып жатырған 40 шақты апатты тұрғын үй бар. Билік өкілдері жақын аралықта мемлекеттік жеке серіктестік бағдарламасымен осы мәселені түбегейлі шешуді мақсат тұтып отыр. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК Қырғайқа, Телеарнасы. Осы жылы ауыл шаруашылығы министрлігінің шешімімен елімізде мал шаруашылығын қарқынды дамыту жөнінде арнайы үкіметтік бағдарлама қабылданды. Осының аясында алдағы 5 жылда еліміздегі жайылымдық жерлердің көлемі артып, салада 400 мыңнан астам жұмыс орны ашылады деп жоспарлануда. Осы орайда бүгін Батыс Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер шетелдік мамандармен кездесіп, өзара тәжірибелермен бөлісті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бүгінде еліміз бойынша мал шаруашылығымен айналысатын 30-дан астам ірі шаруашылық пен 16 мыңнан астам фермер бар. Ал облыс бойынша бүгінде 5 мыңнан астам мал шаруашылығымен шұғылданатын шаруа қожалығы болса, субсидияға қатысып отырған 1600-ге жуық фермер бар. Ал ірі қара малын асылдандыру мақсатында 213 шаруа қожалығы жұмыс жасайды. Семинарда шетелдік мамандармен өзара тәжірибе бөліскен жергілікті шаруалар асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытуда кездесетін мәселелердің де шешімін табуға тырысты. Айталық жайылымдық жерлерді толықтай игеру арқылы мал шаруашылығы өнімдерін Қытай мемлекетіне экспорттауға мүмкіндік бар. Поймите, когда, допустим, мәселен, мал басын асылдандыру үшін жергілікті шаруалар Қазагро компаниясы арқылы несиелер алып, жұмысын жандандыра алады. Мәселен, бір қожалықтан екінші бір қожалық мал сатып алу үшін қажетті қаражат ала алмайды. Керісінше, шетелден аналық бас ірі қара малын алып келуге несие бөлінеді. Айталық, биылғы жыл Австралия мемлекетінде құрғақшылық орын алғандықтан, онда мал басы арзанға бағаланады. Осы мүмкіндікті де пайдалануға болады. Тек бағдарламаның мүмкіндіктерін жіберіп алмай қажет. 2018-2027 жылдарға арналған етті мал шаруашылығын дамыту бағдарламасына тікелей берілетін субсидиялар алынып тасталып, тек құдықтардың құнын субсидиялау көзделіп отыр. Асыл тұқымды малдың генетикасын қолдана отырып, мал тұқымын жақсарту осы бағдарламаның негізгі шарты. Мәселен, канадалық шаруалар Қазақстанның климаттық жағдайы ауыл шаруашылығы саласын дамытуға қолайлы екенін айтады. Ал қуаңшылық орын алған Австралия мемлекетінен британдық Грефорд немесе Ангус тұқымды ірі қараны әкелу аталмыш саланы дамытуда зор мүмкіндік көрінеді. Фермерлер Канада мен Қазақстан демей өз істерін де дөңгелетуі керек. Мәселен, Қазақстанның солтүстік облыстарының ауа райы Канада мен 90% ұқсас. Сол себепті ауыл шаруашылығы саласын дамытуға еш кедергі жоқ. Ең басты, өсіріп отырған төрт түлікке көңіл бөлу қажет. Далаға жіберіп қоймай, олардың күтіміне ден қою маңызды. Ал шетелде қазақстандық етке сұраныс жоғары. Себебі мал емен еркін жазық далада жайылып, қоң жинайды. Мал шаруашылығы экономиканы дамытудың негізгі бағыттарының бірі. Біз өзімізді өзіміз азық-түлікпен қамтамасыз етудеміз. Бір ғана мысал, 150 бас ірі қара малдан кем дегенде 12-14 миллион теңгеден аса пайда табуға болады. Сол себепті жақсы жем-шөп қорын дайындау, мал жаю алаңын ұлғайту және мемлекеттік бағдарламаларды тиімді іске асыру арқылы мал шаруашылығын дамыту жұмыстарын күшейту керек. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыр Кектелер Насы.
Қаламыздағы Тимур Масин көшесі бойында салынып жатырған тынымбақтың жұмыс барысын тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мамандары тексерген болатын. Саябақтың жалпы аумағы 2,5 мың шаршы метрді құрайды. Аталмыш тынымбақ жергілікті меценат облыстық мәслихат депутаттарының бірінің қаржыландырылуымен жүзеге асырылды. Жалпы бұл жобаның құны 34 миллион теңгені құрап отыр. Тамыз айының соңында басталған құрылыстың бүгінде 90% орындалған. Жұмыс барысы алдын ала бекітілген сызбаға сәйкес жүргізілуде. Сонымен қатар, қала тұрғындарының тыныштығын қамтамасыз ету мақсатында тынымбақ іші жарықтандырылып, бейне камералар орнатылатын болады. Жалпы шаһарымызда осында 2 демалыс орындары пайдалануға берілген болатын. Оның бірі ет комбинат ауданында, ал екіншісі Евразия даңғылында орналасқан. Аталған тынымбақтың енді меценаты Жаслан Жакуп Хабибулалы. Онда жұмыстар жүргізіп жатқан, құрылыс-монтаждау жұмыстарын жүргізіп жатқан мекеме, ол Еркер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Тынымбақта балалар ойын алаңы, сонымен қатар жаяу жүргінші жолы, сонда кіші архитектурлық формалар, яғни отырғышта қоқыс шешіктері, сосын жарықшам орнатылды. Жалпы бұл жұмыстар толығымен аяқталды деуге болады. Бүгін таңда тек кейбір ескерткіштерді, сонымен қатар айналарын жинау, құрылыс материалдарын ретке келтіру, жалпы енді ашылуына дайындалу жұмыстары жүргізілді. Батыс Қазақстан облысы Зеленов ауданына қарасты Переметный ауылында 14 көшеге жөндеу жүргізіледі. Жөндеу жұмыстары мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында іске асып, тақтайдай жол ауыл тұрғындарының игілігіне беріледі деп жоспарланып отыр. Жұмыстар биылғы жылы басталып, келер жылы аяқталады. Переметныйлықтар үшін жағымды жаңалық аудан активінде белгілі болған еді. Елбасының жолдауын қолдауға арналған активте талқыланған өзекті мәселелер мен аудан тұрғындары үшін оңтайлы шешімдер жайлы толығырақ келесі сюжетте. Елбасы биылғы жолдауында мектепке дейінгі білім беру жүйесіне байланысты нақты тапсырма жүктеген еді. Бүлдіршіндерді балабақшамен қамтамасыз ету үшін Зеленов ауданында 51 мектепке дейінгі балабақша қызмет жасап жатыр. Олардың 4-і жекеменшік. Бүгінгі таңда аудан көлемінде бүлдіршіндерді балабақшамен қамту көрсеткіші 68,15%-ді құрап отыр. Білім беру саласында атқарылып жатқан жұмыстардың баршасын аудан әкімі актив жиналысында баяндаған болатын. Жыл сайын балабақша саны артып келеді. Қазіргі уақытта 51 мектепке дейін ұйым жұмыс жасап келеді. 1-6 жастағы балдарымыздың мектепке дейін ұйымдарының қамтылуы 68,5%. Өте төмен пайыз. Бірақ осы бағытта біз жаңа айтылған мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы жүзеге асыратын боламыз. Ол мәселені облыс әкімі бас назарда ұстап, келер жылға биыл да біз жарты жылдық деп осы жеке балабақшаларға қаржымыз тапшылығы байланысты төлеген болатынбыз. Жарсылдыққа біздің қаржымыз болмай тұр. Елбасының жолдауында кәсіпкерлерді қолдау мен оларға жағдай жасау бағыты ерекше айтылды. Жиында сөз алған аудан кәсіпкерлері мемлекеттің қолдауын сезініп жатқандығын, бизнес субъектілері олар үшін жасалып жатқан қолайлы жағдайларды жіпке тізіп, жаңа жолдаудың тиімді тұстарын атап өткен еді. Қазақстандық кәсіпкерлерді қолдаудың маңызды элементі мемлекет басшысының 2019 жылы 1 қаңтарынан бастап салық амнистиясын жүргізу тәртібі. Бұл шара халықтың салықтың негізгі сомасын төлеген кезде шағын және орта бизнеске айыппұлдар мен өсімпұлдар бойынша берешектерді тазартуға мүмкіндік береді және жұмысты жаңадан бастауға мүмкіндік беріп тұр. Биылғы жылы елбасының жолдауында мектеп туризмін дамытуға көңіл бөлініп, арнайы тапсырма жүктелген еді. Облыс көлемінде оқушылар арасында туризмді дамытуға арналған арнайы орталық жұмыстанып жатыр. Ондай орталықтың бірі Зеленов ауданында да бар. Елбасы жолдауын талқылауға арналған жиында баланың бойына отанға деген сүйіспеншілікті дарытатын мұғалімдер бірнеше мәселенің бар екендігін айтып, аудан әкіміне баяндаған болатын. Ұстаздарды көп жылдан бері қолданылып келе жатқан палаткалардың жай-күйі мен қажетті құрал-жабдықтардың жоқтығы алаңдатып отыр. Аудан әкімі педагогтардың уәжін тыңдап, елбасы жүктеген міндеттерді шешуге уәде берді. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жумашев, ТДК Ғарек телеарнасы. Қадірменді ағайын, осымен әзірге жаңалықтар легі тәмамдалды. Мен сөз кезегін әріптесім Сергей Олановқа табыстаймын. Спасибо, Иршат. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. В
Казахстане размер зарплаты вырастет с 1 января 2019 года. Министр Абылкасымова прокомментировал поручение президента повысить в 1,5 раза размер минимальной заработной платы. У нас сегодня 1 миллион 200 тысяч гражданских служащих. Среди них есть категории, в основном это рабочие, специалисты, персонал, имеющие среднее образование или сотрудники с небольшим стажем, сказала министр в кулуарах правительства. Она пояснила, что речь идет только о должностном окладе. Начнем с того, что в Союзе низкая зарплата была отчасти компенсирована различными социальными льготами, низкой платой за жилье, дешевым общественным транспортом, бесплатным образованием и тому подобное. Конечно, компенсация была неполной. При отставании в зарплате от Запада в 10 раз уровень жизни советских людей был ниже примерно в 3-4 раза. Но бедность населения влечет за собой такие отрицательные последствия, как узкий потребительский рынок. В такой ситуации бесполезно существенно увеличивать любое производство. Поэтому с 1 января 2019 года решено повысить минимальную зарплату с 28 до 42 тысяч. По поручению главы государства, послание, действительно, это такая большая прорывная реформа. У нас минимальная заработная плата будет исключена ее привязка к прожиточному минимуму, она будет повышена в 1,5 раза с 1 января 2019 года. В среднем по различным категориям мы посмотрели, сейчас посчитали, для кого-то рост составит порядка 19%, для кого-то может составить 50% и выше процентов. То есть в среднем это 35%, мы выходим на повышение. На Западе достойную зарплату выдают за достойный труд. К сожалению, это нельзя сказать о нашей экономике. Никто не говорит, что наши работники ленивые или неквалифицированы, но высокий износ основных фондов и структура производства, когда на одного работника приходится десятки управленцев, размывает конечный итог труда со всеми вытекающими. Поэтому государство поможет из бюджета тем, кто получает маленькую зарплату. Работники и социальной сферы – это рабочие, с 1 по 8 разряд – это в основном административный, вспомогательный персонал, то есть технички, делопроизводители, архивариусы. Там есть вот у нас по профессиям и акушеры, есть и воспитатели, и вот социальные наши работники, да, и педагоги. В основном это те профессии, где стаж работы не превышает 2 лет, или те профессии, где они имеют среднее специальное образование, не имеют высшего образования. То есть начальные позиции работы, где в бюджетных организациях, где установлен соответствующий должностной оклад. Экономика не бездушный механизм. Она держится на живых людях со своими желаниями, стремлениями и потребностями. Механизм простой. Чем больше зарплата, тем выше покупательская способность у граждан. Да и бизнесу проще заплатить больше, но меньшему количеству работников, чем содержать сотни людей за низкую плату. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, телеканал ТДК-42 из Астаны. В Уральске решают проблему аварийного жилья. На месте ветхих домов строятся новые. До конца года власти обещают снести еще 7 аварийных зданий. Аким Западно-Казахстанской области Алтай Кульгинов и аким Уральска Мурат Мукаев посетили ряд объектов, где реализуется программа государственно-частного партнерства. Наши корреспонденты передают с места событий. На этих кадрах сносят двухэтажные дома по улице Скоробогатова. Здания 1958 года постройки были признаны аварийными. 17 квартир расселили во временное жилье. Летом этого года на освобожденном участке начали строить новый дом. Подрядчиками является ТО «СВС Батыс». Здесь отметили, что новое здание станет украшением областного центра. Будет стоять 9-этажный дом, жилой, 56 квартир в нем, 8 двухкомнатных, 8 четырехкомнатных и 40 квартир трехкомнатных. Срок строительства... Срок строительства до декабря 2019 года. Аким области и аким города проводят инспекцию строительных объектов. К подрядчикам предъявляют повышенные требования. Условия договора должны четко соблюдаться. Здесь двор должен быть благоустроен. Да. И у вас с паркингом как вопросы? Паркинга как бы нет. С какой стороны машины будут заезжать? Оттуда въезд, оттуда. Двор же есть, где машины будут стоять? Двор есть, там, но очень мало. Очень маленький. Ну, вам нужно сейчас об этом думать, потому что в центре города вот одни объекты, вот здесь торговый центр, здесь торговый Машина центр. Машина здесь будет вот как бы стоять по этой улице, по Анкарбатову. Здесь по... улица же, да? Да? Мы ее асфальтировать будем? Благоустройство мы будем делать. За счет бюджета города, благоустройство, подведение сетей. В общем, здесь будут требования завышенные, потому что это прямо в центре города. Еще один объект – аварийные дома по проспекту Евразия. Здесь подрядчик до сих пор ведет переговоры с жильцами. Камень преткновения – жилье выдается по метражу. Люди иногда имеют двухкомнатные квартиры площадью в 30 квадратных метров и не хотят взамен получать однокомнатную квартиру.
Вопрос в том, что эти дома будут снесены, новые построены. Это инвестор. Да. А там, кто будет торговаться, ну, смотрите, это сами договаривайтесь. Мы обеспечиваем вам инвестора, чтобы здесь вместо вот старого дома был новый дом. И чтобы вы могли жить в хорошей новой квартире. Вот наша задача. В завершение глава региона вместе с акимом города посетили строительную площадку, где возводится дом по улице Гагарина 1/1. Подрядчиком является ТО «Караванный путь». На месте аварийных многоэтажек появилось современное здание. Девятиэтажный дом стоимостью в 1,2 миллиарда тенге начали строить весной 2017 года. И уже до конца 2018 сюда уедут первые новоселы. Уже снесено 10 аварийных и ветхих домов. До конца года планируем снести еще 7. Вместо них появятся новые многоэтажные квартиры общей численностью 1200 квартир. В свою очередь жильцы аварийных и ветхого жилья получат бесплатно квадрат на квадрат в новых строящихся домах. Значит, остальная квартира будет реализовываться по программе 7-20-25, озвученной главой государства, и по программе жилсвоизбережения. Отметим, что в Уральске насчитывается порядка 40 аварийных домов, где проживают около 300 семей. Роман Копняев, Нурлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК-42. В Уральске дорожно-строительные работы, запланированные на этот год, подходят к завершающей фазе. Всего на эти цели из бюджета выделено около 7 миллиардов тенге. Большая часть денег поступает из средств компании КПО «БиВи», выделяемых на социальные цели. Ход работ регулярно контролируют руководители исполнительных органов и лично акимы области и города. Ремонт некоторых участков дорожного полотна будет перенесен на следующий год. 7 объектов сейчас в работе. До конца сезона, то есть октябрь месяц, мы планируем завершить данное строительство дорожного полотна, то есть улиц. Улицы, вы знаете, мы практически во всех частях города закончили. В районе мясокомбината Ремзавода мы закончили строительство 4 улиц. Во втором рабочем поселке 5 улиц. В центре города, во всех наших поселковых округах активно идет строительство. И на следующий год у нас точно такие же планы, не меньше, чем в этом году. В Зеленовском районе сделают подъездные пути к поселкам. Об этом заявил аким района Асхат Шахаров в ходе разъяснения сельчанам послания президента. Глава района рассказала о целях и задачах, поставленных перед народом и властью. Они касаются сфер строительства, образования, здравоохранения и сельского хозяйства. Наши корреспонденты продолжат тему. Для обсуждения послания президента аким Зеленовского района собрал в одном зале депутатов, бизнесменов, руководителей ведомств, врачей, учителей, техников и пенсионеров. Цели и задачи, поставленные главой государства, коснулись всех людей, населяющих район. Для сельской местности, наряду с сельским хозяйством, особенно важным остается вопрос ремонта дорог. Сегодня в этом направлении намечена большая работа. Этот вопрос был озвучен населением еще на отчетной встрече с акимом. Мы приняли решение через государственно-частное партнерство. Мы сделали проект, добавили улицы. На 1,4 миллиарда этот проект вышел, но зато мы полностью окольцуем все улицы, и у нас эта проблема дорог спадет. Также подъездные пути вы видите. Мы к Зеленому сельскому округу начали. Также мы полностью закончим в этом году до Железного. До Чирова начали мы и до Слукольского сельского округа. Чирова мы в этом году закроем. Медицина – еще одна очень важная сфера для сельчан. Как заявил аким, в последние несколько лет в районе наблюдается положительная динамика. Так снизился показатель смертности из-за серьезных заболеваний, в том числе из-за туберкулеза и онкологии. Но и здесь есть ряд проблемных вопросов. Например, при том, что медицинские учреждения практически перешли на электронный документооборот, с доступом в интернет возникают проблемы. В сфере образования предстоит работа во всех направлениях. Президент в своем послании сделал акцент на развитие массового туризма. Для этого сегодня во многих регионах оказывается недостаточно средств. Результатом поисковой работы школьников должен стать школьный музей, где хранится поисковый материал. Но сейчас не все школы имеют музеи, а имеющие испытывают очень большие трудности в приобретении стендов, выставочных витрин. Поэтому хочу обратиться сегодня вот к сидящим здесь акимам, депутатам, предпринимателям сел, помочь школам в этом вопросе. Нам необходимо обновить и приобрести туристическое снаряжение для школ. Ведь те палатки, которые были куплены 10 лет назад, уже пришли в негодность. А сейчас на современном этапе
Конечно, необходимы не только палатки, но и веревки, и обвязки, и лыжи, и велосипеды. И, конечно, Асхат Бердешевич, нам нужны скалодромы. Аким Зеленовского района внимательно выслушал выступление сельчан. Мнение народу поможет правильно сформировать задачи, чтобы повысить уровень жизни населения. Марина Горбук, Ербуа Маншин, Рустам Жумашев, ТДК 42. В Уральске подходит завершение строительства сквера Тимира Масина. Он станет третьим по счету в этом году, возведенным за счет предпринимателей. Два сквера уже действуют. Это в районе сити-центра и остановки мясокомбинат. Площадь нового сквера составляет около 550 квадратных метров. Новое место отдыха больше всего ориентировано на детей. На возведение объекта было потрачено порядка 2 месяцев. Сумма данного сквера составляет около 40 миллионов тенге. Здесь меценатом представился Жакуб Руслан Хабибулович. Строительно-монтажные работы здесь ведутся силами ТО «Эркер». Проекту предусмотрены работы по установке детской игровой площадки, также установка МАФ, это видеолавок и окон. Кроме того, здесь будут дополнительно установлены освещение. На сегодняшний день практически работы все завершены на данном сквере и готовятся как бы к открытию этого сквера. Пропавшая почти месяц назад мать 3 детей Раиля Камышева нашлась. Ее обнаружили полицейские в отдаленной чабанской точке Акжаикского района. 38-летняя женщина заявила, что она добровольно ушла от мужа, который ее бил. Сам Дмитрий Молчанов отметил, что супруга нуждается в лечении от алкогольной зависимости. Ирлия Камышева ушла из дома в поселке Деркул 13 сентября. Муж через несколько дней заявил в полицию. Поисками матери 3 детей занимались полицейские со всей области. Женщину нашли на территории Акжаикского района. Было установлено местонахождение Ирлии Камышевой. Она была доставлена из Акжаикского района в городское управление внутренних дел. Женщина сообщила, что она уехала в чабанскую точку добровольно, скрываясь от мужа. Домой она возвращаться не хочет и говорит, что боится его. Гражданский муж Ирлии Камышевой отметил, что ее вызывали в ОВД, но встретиться с женщиной ему не дали, заявив, что ее привезут домой участковые. Я с ней не виделся, и мне ее не показали. И потом, что ее отпустили. Но она страдает, да, у нее алкоголическая зависимость очень сильная. То, что время от времени, да, у нее бывает такое. Из-за этого она не хочет возвращаться домой, я так думаю. Вот сейчас у старшей дочки, вот у средней дочки, получается. Ей 10 лет, у нее внутричерепное давление на этом фоне разыгралось. И она даже про это не думает. Ее просто, говорю, надо лечить. В ответ на заявление женщины об избиениях он ответил так. Когда я ее поймал на ПМК, это было до ухода, у нее уже было царапаны ноги и вот так разбито лицо. Это было такое у нее. Да, дома я ей немножко дал. Но не более того. И сказал, чтобы она села дома, я по работе съездю, приеду, будем разговаривать. После этого я больше ее не видел. Свои претензии к пропавшей матери 3 детей имеет и свекровь. Хозяйка она никакая. С детьми она более не занимается. К школе детей она не подготовила. Хотя я ей дала 50 тысяч, дала этот 55. Она купила по паре кроссовок, сказала мне, я говорю, ты куда делал деньги? 3,5 тысячи. Они стоят, я на рынке узнала, 1500. Блузку за 1500, 2 блузки и юбочки. Все, тетради нет. Тетради она не покупала, ручки она не покупала, детей к школе не подготовила. Да, когда она не пила, она с детьми вот только занималась уроками, занималась с ними. А так больше ничего. Но дети, несмотря ни на что, ждут маму. Ну, я давно жду маму, но не могу дождаться. И... Ну, почему-то она не вернулась, не знаю. В полиции отметили, что отпустили Ирлию Камышеву, но домой она до сих пор не вернулась. Роман Копняев, Нурлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК 42. Уважаемые телезрители, на этом наш выпуск подошел к концу. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.